Бүгін президенттікке тағы бір үміткер ресми түрде тіркелді. Орталық сайлау комиссиясы жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы атынан кандидат Нұрлан Әуесбаев барлық талаптарға сай келетін мәлімдеді. Ол Қазақстан Республикасының азаматы, Түркістан облысының тумасы. Жасы 65-те, білімі жоғары, 11 жылға жуық мемлекеттік қызметте жұмыс істеген. Үміткер Нұрлан Әуесбаев мемлекеттік тілді білу бойынша емтиханнан сүрінбей өткен. Айта кетейік, бұл соңғы 16 жылдағы атылған партиядан президенттікке ұсынылып отырған бірінші үміткер. Қазақстан Республикасының әділет министрлігі ұсынған мәліметтерге сай Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидатты ұсынған жалпы ұлттық социал-демократиялық партия республикалық қоғамдық бірлестігінің Қазақстан Республикасының әділет министрлігіне тіркелгені туралы құжаты бар. Жалпы президентке үміткер ретінде қазір төрт адам барлық талаптарға сай деп танылды. Олар Қасым Жомарт Тоқаев, Жигули Дайрабаев, Мейрам Қажыкен, Нұрлан Әуесбаев. Тағы үш адамның құжаттарын тиісті органдар тексеріп жатыр. Атап айтсақ, бұл Нұржан Әлтаев, Талғат Ерғалиев, Қарақат Әбден.